Бүгін бізде тақырыпқа қатысты қонақ, өзінің өмірін әлеуметтік желімен тоғыстырып жүрген маман, таргетолог Мадина Сұлтан. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қайырлы таң барша қазақ еліне, хабар көрермендеріне. Бүгінгі күн берекелі өтсін деген келеді. Айтқаныңыз келсін. Таргетолог маман, қарапайым, қарабайыр тілмен түсіндіргенде не істейді, қандай қызмет атқарады? Жалпы таргетологтан бұрын таргеттік жарнама дегенді айтып кетейін. Біз күнделікті телефонымызда, әлеуметтік желіде, енді YouTube, Google жарнамаларында, Instagram площадкаларында күнделікті біз алдымыздан жарнама реклама шығады. Подробнее батырмасын бас, немесе YouTube-та пропустить деп жарнамалар шықтырады ғой. Сол жарнамалар, яғни Facebook арқылы, Facebook желісі арқылы, соның ішінде 31 площадка бар. Сол алаңдарға өзіміздің, өнімімізді, тауарымызды, кез келген жаңағы қызмет көрсететін жаңа өзіміздің қызметімізді онлайн түрде жарнамалау. Сол площадкаларға көрсету. Белгілі бір өзінің орнымен. Сол рекламаны жіберетін біз сияқты адамдарды таргетолог деп айтады. Таргетолог ол қашан келді? Жалпы таргетолог деген ол бізге именно Қазақстанға келгеніне 10 жылдай болды. 10 жылдан астам болды. Бұрыннан да бар. Соңғы бір 2 жылда белең алып кетті. 4 жылда белең алды. Менің өзімнің келгеніме 2 жыл болды. Негізі 2 диплом бар жоғарғы оқу орнынан алған. Ол жерде мамандығыңыз қандай? Ең алғашы мұнайшы. Екінші банкте жұмыс істегеннен кейін финансист мамандығын бітіріп алдым. Қаржыгер мамандығын. Енді диплом бола тұра. Осынша диплом бола тұра, онлайнның мүмкіндігі көп болғандықтан, үйде отырған үш баланың анасы болғандықтан жұмысқа шыға алмаймыз ғой, декреттік өмір. Сол кезде осы саланы зерттеп, қалай үйде отырып ақша табуға болады, қалай онлайнның мүмкіндігі қандай деген зерттеулерден кейін білім алып, Россиядан білім алдым, үйде отырып онлайн. Енді сол алған білімді оқып алдым. Мамандардан осы, таргетолог мамандардан оқыдым да, өзім қазір үлкен-үлкен компанияларда жұмыс жасаймын, екі үлкен компания және өзімнің шәкірттерді оқытатын курсым бар, осында таргетологтар шығаратын. Бір сұрақ қояқшы, таргетологтар қанша жалақы алады, жалпы тиімді ме? Үйде отырып, ақша тапқан, үйде отырып онлайн жұмыс істеген. Өте тиімді. Ақшасы шексіз. Тілім білсең өте тиімді. Негізінде, мысалы бір жұмысқа кірсең, определенный ақша аласың ғой, енді өсу бар ар жағында. А онлайнда сенің білімің болса, өз біліміңе сенімді болсаң, қандай күні қандай ақша алатын белгісіз, бірақ көп белгісіз, бірақ көп ақша айында оны кемі 100 мың мен 500 мыңның арасында аласын. Орташа есеппен. Енді жаңа айтып қалдыңыз, жарнама шығады. Шын мәнінде Инстаграм желісінің сторис бөлімін қарап отсақ, достарымыздыкін, басқа өзге оқырмандардың сол кезде жарнама шыға береді. Және бір қызығы, мен мәселен бүгін құрбымның туған күні еді, гүл алуым керек десем, бірден гүл магазиндерінің Инстаграм парақшалары шығады. Бүгін кешке тойға баратын едім, той көйлегін алу керек десем, жалға берілетін көйлектің парақшалары шығады. Демек, телефон арқылы біздің қалауымызды қайдан біліп отыр? Жаңаға таргетолог деген, именно сіздің қызығушылығыңыз бойынша жарнаманы сізге көрсетуге тырысады. Себебі қазір мета әлемі дейді ой, біздің мета әлемі болды, осы карантинде көзіміз жетті оған. Бұл бізді әр адамның телефонда IP адрес деген болады. Біздің белгілі бір адрес, кодтарымыз. Сол код қандай телефон, даже WhatsApp-қа сіз жолдасыңызға, например, гүл алып берші деп жазатын болсаңыз, сізге автоматты түрде гүлдер көрсете береді. Бұлай жасасақ бола ма? Жолдасымыздың телефонын алып, гүл алғым кеп жүр деп айтсақ. Оған жарнама шығады. Жалпы оның телефоннан сіз біреулерге жазған болсаңыз, немесе қандай да бір жерлерден гүл деп, например, цветы деп терген болсаңыз, ол кісіге көрсете береді. Мақсатта аудитория. Жалпы өзіміздің таварымызды мақсатты аудитория ұсыну. Мақсатты аудитория. Целевая аудитория деген осы. Менің білімше таргетологтар арнайы жас мөлшерімен жынысына, ауданына, облыстарға қарап жоқ бөлініп,
аудитория зерттейді. А ол білді ма таргетологтар? Жоқ, жоқ, таргетолог емес. Жарнама беретін кезде. Жарнама беретін кезде, мысалы, маған алдыма бір кісі келіп, жарнама жіберіп бер десе, сол кісімен отырып, ақылдасамыз. Сіздің клиентіңізді кім деп көресіз? Ол кісі айтады, мысалы, мен балалар киімін сатамын десе, ендеше ол кісінің мақсатты аудиториясы аналар. Аналардың жасы қаншада, оның киімінің мөлшері... Кәдімге жұмыскен, ол тәрбиелік жұмыс, е? Иә, қанша, например, қанша жасы қаншада, жынысы қаншада, ұл балама, қыз балама, оның жаңадан туылған нәресте ма, сол кісілердің балаларына арнап, сол мамаларын зерттеп, қаласына дейін жібереміз тәрбиелік. Оның үстінен негіз бар ғой, сіз таргетолог, одан кейін психолог сияқтысыз бар ғой. Қаншама адаммен күн сайын кездесесіздер, әңгімелесесіздер, оның үстіне ол кездесуінде бір 5-10 минутқа дейін созылмайды, ол жарты сағат, 1-2 сағат алуы мүмкін, иә? Иә. Психолог деп айтатын болам. Иә, клиенттің жалпы психологиясын уже білеміз. Және оның жарнамасының қанша теңге тапқысы келетінін, күніне қанша адам оған клиент болып апаруды, оның стратегиясы, структурасы бар. Сол себептен де қазір таргетологтар көп, бірақ оның ішінде сапалы түрлер де бар. Именно стратегияны білетін, жүру жолдарын, маркетинг ходтар деп айтады, соларды білетін адамдар. Қанша жастан бастап таргетолог болуға болады? Жаңа өзіңіз айттыңыз, шәкірттерім бар, арнайы курс өткізіп жүрмін деп. Қанша жастан бастап оқытасыз? Жас мөлшері маңызды емес. Жастан кәріге дейін. Интернеттен тілін білсең болады? Ең үлкен кісі 55 жастағы апайымыз өзінің... сумка сататын дүкен бар, сол кісі мен өзім үйреніп алсам деп, таргеттік жарнама үйреніп, қазір өзі жіберіп жүр, 55 жаста енді ол кісі. Ең жасы 12 жастағы қыз. Менің шәкірттерімнің ішіндегі. Мектеп оқушысы. Оқушысы, аха. Демек, сабақ оқып жүріп те ақша табамын деп отыр ғой. Иә. Көп қой қазір жастарға мүмкіндік көп берілген. Ақша табамын, білім аламын деп, дамимын деген адамға әлеуметтік желі нағыз құрал, иә, қолымызға есті. Сіз үйде отырған анасыз? Иә, үйде отырған анам. Жалпы, көп жағдайда сізге үйде отырған қыз-келіншектер хабарласатын шығар, әлде бір жұмысты жасап отырып, қатар меңгеріп жүрген жандар бар ма? Көбінде, енді 60-70% үйде отырған аналар жазады. Сіз секілді тоже дамып, үйреніп алсам екен, үйде отырып жолдасын бір шетіне шығып, ақша тапсам екен деген сияқты. Сол кісілер жазады, сол кісілер қарайды интернетімді, парақшамды жүргізем, Мадинка Султан деген. Сол парақшада енді өзімнің арнай белгілі аудиториям бар, сол кісілер. Көбісі үйде отырған аналар. Ал енді елестетіп көрейікші, интернетті бір күнге өшіріп тастады. Демек, таргетологтардың жұмысы да тоқтайды. Иә, тоқтайды. Тікелей тәуелді болады ғой, енді интернетке тікелей тәуелді. 99% жұмыс. 99% тәуелді. Енді үлкен компаниялардың өзі қазір осы онлайнмен алып келіп жатыр ғой өздерінің клиенттерін. Даже дәрігерлер бар, жеке мұғалімдер бар, сіздер секілді жүргізуші журналистер, ораторлар бар, сол кісілердің өздеріне біздің қызметіміз ауадай қажет. Себебі ол кісілер бегі курс шығарады, ораторлық курс деген сияқты. Сол курсты баяғыда біз орталықтарға барып оқитын едік. А қазір тікелей үйде онлайн курсын сатып алып оқи береді. Иә, оқи беруге болады. Бір жарнаманың бағасы таргеттің? $1 ма? Сондай, $2 ма? Ол жарнаманың бағасы $1 жоғары, өзіңіз қоя бересіз, көбірек қойсаңыз, көбірек адамға көрсетеді. Енді мен $20 қойып жұмыс жасаймын, клиенттеріме де айтам, $20 жоғары қойып. Сіздің неңіз $20 басталама сонда? Иә. Қызметіңіз. Сонда $20 әр қарай қанша долларға дейін барады? Кете береді. 1000 доллар, 2000 доллар. Бізде компанияларда бір айда $5000 жұмсаймыз. Сонда анау YouTube желісі болсын, жаңа Instagram әлеуметтік желі қарап отырсаң, сол жерде $1000, $2000 не дейміз?
мысалы, ол 2000 доллар дегеніміз, сіз қанша жарнама көрсетесіз. Көрсете береді, күніне 5-6 рет көрсете береді, 10 рет. Сіз қызыққан сайын, сіздің алдыңыздан жаңа жарнама шыға береді. Сіз егер подробне деген кнопканы басып кіретін болсаңыз, онда бізден кішкене көбірек ақша ұстайды. Өйткені бір клиент сізге кетті дейді. Қосылды деген сіз. Жақсы, енді бұл мамандықпен мен жақсы таныспын. Жалпы маркетинг саласы өзіме қатты ұнағаннан кейін қызығушылығым бар. Сондықтан да сәл де болсын Мадина ханымның айтқан пікірлерінен кішкене болса да сабақ алып қалдым. Сабақ алып қалдым, иә. Көп-көп рахмет студиямыздың төріне келіп, иә, кеңес бергеніңізге. Жұмысыңыздың жемісін көріңіз, клиенттеріңіз көбейе берсін. Интернет өшпесін. Сізге тілер тілегіміз осы. Сіздерге де осыны тілеймін. Тек жақсылықта кездесейік. Жақсы, көп-көп рахмет.